Астанада мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін толық 100%-ға жабдықталған бірде бір нысан жоқ. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Светлана Жақыпова мәлімдеді. Оның айтуынша, елордада тек 132 нысанда ғана мүгедектерге арналған арнайы пандус пен дыбыс құрылғылары қойылған. Оның өзінде мүгедектердің өзге санаттарына тиісті жағдай жасалмаған. Жалпы еліміз бойынша мүмкіндігі шектеулі жандары жиі баратын 36200 нысан бар. Солардың ішінен тек Павлодар облысында орналасқан біреуінде ғана мүгедектерге бастан аяқ ыңғайлы жағдай бар. Сондай-ақ Маңғыстау, Қарағанды, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Ақтөбе, Қостанай және Жамбыл облыстарындағы әлеуметтік нысандардың көбінде мүгедектер мүмкіндігі ескерілмеген. Айта кетсек, министрлік әлеуметтік нысандардың мүгедектерге қолайлығы үшін қолжетімді орта интерактивті картасын жасады. Бұл картаға еліміздегі кез келген нысанды енгізсеңіз болғаны, мүмкіндігі шектеулі жандарға қаншалықты қолжетімді екенін көрсетіп береді. Ал Светлана Жақыпова 2020 жылға дейін әлеуметтік нысандардың барлығы мүгедектердің қозғалысына ыңғайлы болады деп сендірді. Жаңа үйлер, жаңа ғимараттар салынып жатқан кезде мына проектная сметная документация деп айтып отырмыз. Сол проектная сметная документация енді қолдаудан өтер алдында негізі сараптама өту керек. Жаңа бейімдеу жұмыстары жасалған ба ішінде, әлде мүлде жоқ екен деп. Егер болмаса жаңағы енді құжаттар қабылдамау керек.